Қазіргі таңда ата енемен тұрудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Азанда тұрып шай құюға жылай не жоқ дейді. Дұрыс. Бірінші ақ өзіңіз жауап беріңізші. Енді бұл жерде эгоизм деген нәрсе бар ғой жалпы. Егер ата-ананың бәрі жексұрын емес қой. Ата-ананың бәрі жауыз емес. Сондай жақсымен өткізген жарты сағат жаманның өтіп кеткен өмірінде дейді. Сондай керемет ата-аналар болады. Олармен бір сағат отырып, жарты сағат отырып әңгімелесудің өзі бәлкі үлкен өмірдегі мектептің бірі болып уақытыма. Сондықтан да ертең сен сондай бір жағдайда қалып, сенің келініңе сенмен тұрмаймын. Сен ата-анаңды апар да, болмаса жаңа қарттар үйіне өткіз, болмаса жаңа өз күнін өзің көрсін деп. Болашақта ешкімнің кепілдігі жоқ, қандай жағдайда болады. Сондықтан да егер сен бір үлкен кісіге қызмет жасасаң, сен қартайып көмекке мұқтаж болған кезде саған да қызмет жасайтын біреуді Алла Тағала жібереді, жаратады. Өмір бір бумеранг дейсің. Бұл өмірдің заңы. Сондықтан да әрине ол нәпсіге ауыр келуі мүмкін, бірақ ата-ананың бәрін құжық ретінде көрмеу керек. Құжық ретінде көрмеу керек. Батасын алып, ықыласына бөленетін болсаң, сен үлкен әулеттің анасы боласың, тарихта қалатын кісі боласың бәлкім. Сондықтан да оның бәрінен қаша беруге болмайды. Ол енді қашан деген сұрақ қой. Ұзақта ол күшті, бірақ ұзақта. Мысалға деген ғой енді. Кейде біреу үшін бір жылдың өзі ұзақ болып кетуі мүмкін. Мысалға деген ғой, көй шыда, мына былай деген сияқты, қашан деген сияқты ғой. Мысалға деген ғой. Күту қиын, мысалға. Одан кейін жерде қараңыз, желание жоқ. Неге желание жоқ? Өйткені желаниесін өшіріп тастады ғой біз оның. Келінің. Қарапайым, мысалға деймін да, енді бір жерлерде, өңірлерде дейік. Мына оңтүстік өңірлерде, батыс кейбір өңірлерде сәлем салу деген бар да. Керемет үрдіс та қазақтың. Мысалы келін келіп сәлем салады. Жай сәлем салды, салмады, мысалға деймін. Сол сәлем салған кезде деймін да, енесі келіп, кеш құлыншағым деп, таңертең. Маңдайын иіскеп, көп жаса жаным. Қарағым, бақытты бол. Білмеймін енді, баталар көп қой, күнді ауыстырдың соны. Бала шағаң қызығын көр. Айналайын деп. Осындай бір тегін сөздерді айтып, шын жүректен құшақтап тұрсыншы. Жылайдан жердегі сосын шай емес, білмеймін, шай беру ұят болады ана жерде келінге. Кешіріңізші. Бал қосылған шай. Ана жерде қанаты қырқылған, мотивация деген желаниесі жоқ, денесін сүйретіп жүр келін. А оның бар ғой, не бір қабілеттер, оны қазір жұмысқа шығарыңызшы ана келінді. Оның бойында білмеймін, мен мысалға біз танымай қаламыз ана келінді. Оның бойы не бір қабілеттер, не бір жаңағы оқыған біліктіліктер неше түрлі болуы мүмкін деймін ау. Біз түсінбей қаламыз оны не істейтін деген ғой, енді оның потенциалын қазір енді тілмен айтқанда. Ал сол потенциалды біз қабілеттерді өшіріп тұрмыз ғой. Мына жалпы HR деген түсінік бар ғой. Адами ресурстарды басқару деген. Біз адамды басқарып кетеміз ғой, адами ресурстарды емес. Сол келіннің бойындағы ресурстарды әдемі түрде басқаралу келіннің ене ретінде осы өнер. Ал біз адамды басқарғымыз келеді, басынан бастап басып тастағымыз келеді. Біз басынан бастап оның рухын сүріп, көңілін қалдырып, суытып, енді қиын дәрежеге түсіріп жібереміз өкінішке қарай.